Пока осознание келмегенше, ол қателіктер қайталана береді, мен түсінген бойынша. Өйткені бір рет тұрмысқа шығады, еркегі жаңағы лақтырып кетеді, екінші рет тұрмысқа шығады, тоже болмайды, үшінші рет тұрмысқа шығады, тоже болмайды. И сөйтіп ол бесконечный петля болып кете береді да. Сол кезде жаңағы ішіндегі бір, былай айтқан кезде, обида жатыр да әкесіне. Соны менде болды: әкесін қабылдап, екінші рет тұрмысқа шығып, удачно шығып, әкесін қабылдап, бизнес атып кетіп, әкесін қабылдап, күйеуімен отношение дұрысталған өте көп менде кейстер болған. Поэтому пока біз өзіміздің кішкентай опорамызды реттемегенше, бізде бұл өміріміз түзелмейді. Неше түрлі затқа сенсеңіз болады, там таролог, маролог, нумеролог деген сияқты, но бұның бәрі бейсаналы түрде болады. Пока денедегі сол эмоцияны алып тастамағанша, сізге үнемі сондай еркектер кездесе беретін болады, түсінесіздер ма? Астына пікірлерін жазып кетіңіздер, тіркеліп кетіңіздер, өйткені мен осыда, құдай қаласа, аптасына екі рет осындай күшті тақырыптарды ашқым келіп жатыр. Поэтому астына комментарий жазып кетіңіздер, қандай тақырыпты мен қозғайын, қандай тақырыпты мен айтайын. Өйткені көп адамдарда осындай проблема бар екен. И осы видео арқылы, менің сөзім арқылы, блогым арқылы сіздер, может быть, өздеріңізді, былай айтқан кезде, түсінесіздер. Понимаете, да? Подсознательная выгода деген бар да. Мысалы, ол не? Әйелім жертвит, әйелім постоянно шу көтереді, айқай көтереді, төбелеседі, ақырында қолым шыдамай ұрып жіберемін дейді да. Не себептен? Қараңыздар, енді кішкентай кезге обратно вернемся. Сол қыздың түп санасына кіретін болсаң, күнде төбелес, күнде айқай шу, күнде жаға жыртыс. И сол картинадан өскен қыз, ол бейсаналы түрде ол сол затты махаббат деп қабылдап қалады, это нормально деп қабылдап қалады да. Мысалы, сіздің күнде бетіңізге ұра берсе, сіздің бетіңіз уже, мышцаңыз үйренеді оған, и сіз уже нормально қабылдайсыз да, как будто бы так должно быть. И сондай қыз өмірге, ересек өмірге кірген соң, тұрмысқа шыққан соң, күйеуі красавчик болуы мүмкін, миллионер, ақша табады, бәрі жақсы. Енді ақша табатын еркек по любому кезде кешігеді, басқа уақыттар болып қалады. И сол кезде ол қыз түбінде бір как будто бір тревожность пайда болатындай миында пайда болады да. И как будто бы тишина, тишина, ұрыс керіс жоқ, төбелес жоқ, ештеңе жоқ. И как будто бы ей кажется, что то что то должно произойти, либо это опасно. И айқай шу көтереді: «Сен қайда?»